Назарларыңызды жаңалықтар студияда мен Жамбыл Зинолла. Кеше Алматыдағы оқиға кезінде аяғынан оқ тиіп жарақат алған адам қалалық ауруханада емделіп жатыр. Жағдай қалыпты. Бұл жөнінде қалалық қоғамдық денсаулық басқармасының баспасөз қызметі хабарлайды. Естеріңізге сала кетейік, оқиға шаһардағы тұрғын үй кешендерінің бірінде болды. Қаруасын ғана азамат алдымен кешеннің күзетшісін жаралап, артынан пәтеріне бекініп алып, полицейлерді жақындатпай бірнеше рет оқ атқан еді. Құқық қорғаушылар күдіктімен 6 сағат келіссөз жүргізгенмен нәтиже болмады. Ақыры күдікті 17-ші қабаттан секіріп сол жерде жан тапсырды. Полиция департаментінің мәліметі бойынша күдіктіге қарсы қару қолданылмаған, тұрғын үй кешенінен эвакуацияланған тұрғындар арасында ешкім зардап шеккен жоқ. Қазір осы оқиғаға қатысты тергеу жүріп жатыр. Индонезияда біраз күн бұрын жоғалып кеткен сүңгуір қайық бортындағы 53 экипаж мүшесі түгелдей опат болған. Бүгін ел президенті Джоко Видодо осылай деп мәлімдеп, марқұмдардың туғандарына қайғырып көңіл айтты. Себебі құтқарушылар сүңгуір қайық жоғалған Бали аралы маңындағы су түбінен құтқару күртешелерін тапқан. Әскерилер кеме 3 бөлікке бөлініп қалған деп болжам жасап отыр. Еске сала кетейік, 21 сәуірде Индонезияның Бали аралы маңындағы әскери жаттығу кезінде сүңгуір қайық жоғалып кеткен еді. Суасты көлігінде 53 экипаж мүшесі болған. Лондонда бірнеше мың адам қала ортасындағы алаңға жиналып наразылық шеруін өткізді. Тұрғындар карантин шектеулерін алып тастауды талап етіп жатыр. Шараны ұйымдастырушылардың айтуынша, дертке қарсы тыйымдар мәнсіз, әрі адам құқықтарын бұзады. Сондықтан бетперде киюді міндеттемеу және вакцинаға қатысты электрондық құжат енгізбеуге шақырады. Наразылық акциясы кезінде бірнеше полиция жарақат алып, 10 шақты шеруші қамалды. Германия коронавирустың 3-ші толқынымен күресіп жатыр. Науқастар саны артып, бір күнде 30 мыңнан аса адам ауру жұқтырған. Осыған байланысты елде коменданттық сағат енгізілді. Тәртіпті бұзғандарға айыппұл салынады, оның көлемі әр аймақта әртүрлі, мысалы Кёльнде 250 евро. Топтасып кездесуге де тыйым салынды, жаппай жиын өткізгендерді жазалау қарастырылған. Ал қызыл аймаққа енген мекендерде азық-түліктен басқа дүкендердің барлығы жабылды. Оқушылар қайтадан қашықтан оқуға көшті. Мен індетке қарсы енгізілген шараларды қолдаймын. Тәртіпті қатаңдатса, локдаунда тезірек аяқталар еді. Ал коменданттық сағат көп қиындық туғызбайды деп ойлаймын. Кешке жалғыз серуендеуге болады. Қытай Сирияға коронавирусқа қарсы 150 мың доза вакцина жеткізді. Шам еліне бұған дейін COVAX халықаралық бағдарламасы шеңберінде AstraZeneca компаниясының 200 мың доза вакцинасы әкелінген. Билік Ресеймен де вакцина мәселесін талқылап жатқанын айтады. Ал ресми дерекке сүйенсек, Сирияда індет басталғалы 21 мыңнан аса адам коронавирус жұқтырған. АқШ президенті Джо Байден 1915 жылы Осман империясы кезінде армяндарға көрсетілген қуғын сүргінді геноцид деп атады. Президент өзінің мәлімдемесінде сол жылы миллиондаған армянның жер аударылып қуғынға қырғынға ұшырағанын айтады. Және бұл мәлімдеме кінәрту емес, келешекте мұндай оқиғалардың қайталанбау үшін жасалынғанын жеткізді. Ал қазір әр елде тұрып жатқан армяндар ақ үй басшысының мәлімдемесін қуанышпен қабылдады. Ештен кеш жақсы, мен өте бақыттымын деп айталам. 106 жыл өтсе де бұл тарихи сәтті ақыры ақыш мойындады. Енді өзге де елдер мойындасы екен деймін. Бұл тарихты ұмытпаудың алғашқы қадамдары деп білем. Байденнің мәлімдемесіне қатысты Анкарада жауап берді. Түркия сыртқы істер министрі Мевлют Чавушоғлы мұндай ұстанымды қолдамайтынын білдіріп, бұл мәлімдемені популистік әрекетке теңеген. Ал сарапшылар Байден мәлімдемесі екі жақты қарым-қатынасты ушықтыруы мүмкін дейді. Саясаткерлердің баяндамасының қандай да бір астары болады. Сол себепті олардың мәлімдемесін шынайы қабылдау мүмкін емес. 100 жыл бұрынғы қырғынды геноцид деп мойындаудың арғы жағында, яғни түп мақсатында өзге де пиғыл жатыр деп білемін. Армения премьер-министрі Никол Пашинян алдағы кезектен парламенттік сайлауға байланысты отставкаға кетті. Бұл туралы үкімет басшысы өзінің Facebook-тағы парақшасында жазады. Бірақ Пашинян сайлау өткенге дейін премьер-министр міндетін атқара береді, ал кезектен парламенттік сайлау маусымның 20-сына белгіленген.
Әлемді жайлаған індетке қатысты көрмелердің бірі оңтүстік Корея астанасында өтіп жатыр. Мұнда коронавирустан қорғайтын бетперде, экспресс-тест, сүзгіш сынды түрлі тауарлар ұсынылған. Бұл індетке байланысты өз кәсібін өзгертуге мәжбүр болған жергілікті 137 компания жасаған қорғаныш заттары. Вирусқа қарсы өнімдерді Сеулдегі тілшіміз Владислав Цой да көріп қайтты. Көрмеге кіру шектелген, бірақ сақтық шаралары жоғары деңгейде. Ғимаратқа кіреберісте дене қызуын өлшейтін бірнеше құралдар қойылған. Ал мына құрылғы киіміңізді зарарсыздандырады. Сондай-ақ түрлі бетперделер бар. Адамның жеңіл тыныс алуын қолайлы етіп жасалған әрі бау құлақ ауыртпайтын бетперделер, елдің байрағы бейнеленген маскалар көруге болады. Ал мына бұрышта вирусқа қарсы қолданылатын сұйықтықтар. Мынадай бір құрал 300 шаршы метр аумақты зарарсыздандыра алады. Көліктерді тазалайтын құрал жабдықта бар. Ал мына сепкіш жайсуды бактериялар мен вирустарды жоятын сұйықтыққа айналдырады. Оның құпиясы ішіндегі сүзгіш ретінде орнатылған ақ алтында. Ол батареямен 2-3 сағатқа дейін жұмыс жасай алады. Мына сүзгіш желдеткіштерге арналған. Егер оны желдеткішке орнатса, ғимарат ішіндегі ауаны тазалайды. Бұл оңтүстік Кореяда мектептер мен қоғамдық орындарда қолданылады. Америка мен Жапонияда да бекітілді. Мына материал адамның денесін дезинфекциялай алады. Қарапайым матаға ұқсайды. Мысалы, оны кисе, онда бетперде тағудың қажеті жоқ. Ал мына жабыстырғыш адамның дене қызуын бақылауға арналған. Егер 37 градустан аса, оның түсі бірден өзгереді. Көрмеге қатысып жатқан компаниялардың барлығы бұған дейін сауда, логистика, көлік сынды түрлі салада жұмыс жасаған. Коронавирустан бизнестерін өзгерткен. Қазір вирусқа қарсы тауарларға сұраныс көп. Сондықтан осы бағыттағы жұмыстарын жалғастыра беруге ниетті. Осы құрылғылардың көмегімен мұрыңыздан сынаманы өзіңіз алып, ауруханаға жібере аласыз. Нәтижесі келесі күні дайын болады. Дәрігерлердің көмегіне де жүгінбей-ақ қоюға болады. Коронавирусқа қарсы мына экспресс-тест кеселді жұқтырғаныңызды 20-30 минуттың ішінде 93% дәлдікпен анықтайды. Компаниялар көрмеге қойылған тауарлардың бәрін шетелде, оның ішінде Қазақстанда шығаруға дайын. Владислав Цой, Ольга Лян, Хабар 24, оңтүстік Корея. Түркістан облысының Қазығұрт ауданында ауыл шаруашылығы мен күнделікті тұрмысқа қажетті дүниелерді қолдан құрастыратын өнертапқыш тұрады. Оның саусағынан өнер тамған шебер жем тартқыш, шөп турағыш, кірпіш құятын аппараттың неше түрін қолдан жасап шығарған. Құрылғылар қарапайым болғанымен шаруалар үшін атқаратын қызметі орасан. Бұл түктеп жиналған шөпті малға ұнтақтап турап беретін құрылғы. Оның ерекшелігі бір ғана адам трактордың соңына тіркеп алып, бордақылау алаңдарындағы мыңдаған ірі қараны азықтандырып шығуға болады. Өнертапқыш бейбітшілік Әліқұлдың айтуынша, аппарат тек шөпті ғана емес, жүгері сояуы мен қамысты да турай береді. Шебер бұндай құрылғыға тапсырыс малды көп өсіретін еліміздің солтүстік және шығыс өңірлерінен көптеп түсіп жатқанын айтады. Сынтас ауылындағы бұл үйдің ауласы шағын зауыт іспетті. Есік алдында қолдан құрастырылған неше түрлі құрылғы тұр. Әке көрген оқ жонар демекші ұлы Жәнібек те әкесінің қасында жүріп, темірдің тілін үйренген. Қазір өзі де кез келген дүниені жасай береді. Мынау травилка, бидай, арпа тартады, трактормен тартады, сағатына 3 тоннаға дейін тартады. Бұл тапсырыс сатылып кеткен. Енді бізге электрический тапсырыс түсті. Мына нау несін каркасын құрап қойды. Тапсырыс көп. Ал бұл жем тартатын аппарат. Оны да бейбітшілік Әліқұлдың өзі құрастырған. Айтуынша 2 минутта 10 келі бидайды жемге айналдырады. Ауыл тұрғындарының барлығы жемді осы үйге келіп тартқызады. Бидайдың әр қабына 200 теңгеден ақы алады. Бұдан бөлек қыштан кірпіш құятын құрылғы ойлап тапқан. Оның қалыбында әртүрлі формада етіп өзі жасаған. Сонсын нелер істейміз андай? Кішкентай грануляторлар. Төппені жемді араластырып, комбикорм жасайды. Ондайлар істейміз. Оның балқасын балдар әкетіп жатыр. Өзім ойлап тауып жатырмын да бәрін де. Бұл еш жерден сызылмаған көрінбеген. Өзімнің фантазиямнан, өзім ойымнан істеп жатқан әртүрлі.
Он саусағынан өнер тамған шебер қажетті шикізатты темір қабылдайтын орындардан сатып алатын айтады. Себебі ескі заттар қазіргі дүниелерге қарағанда сапалы келеді. Бағасы келсе кезгелген құрылғыны жасап береді. Қазір зейнет жасындағы шебер бар білгенін ұлы Жәнібекке үйретуде. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Самат Нағашбекұлы, Хабар 24, Түркістан облысы. Бүгін елде футбол күні. Себебі 2022 жылдың дәл осы 25 сәуірінде Қазақстан Стокгольмде өткен конгресте УЕФА-ның 52 мүшесі болып қабылданды. Осыған орай Нұрсұлтанның белсенді жастары бұқаралық спортты дамыту үшін шағын футболдан сайыс өткізді. Жазғалаңда өткен алатау бәсекесіне әсіресе көп қабатты үйлердегі тұрғындар көптеп қатысты. Жасыл алаңға шығып, доп қумас бұрын жарысқа қатысушылар денені шынықтырып, жаттығу жасап, би биледі. Жас ерекшелігі 20-35 жас арасындағы жігіттерге қыздар да қосылып, 4 команда арасында қызықты ойын өрбіді. Әуесқойлардың матчын көруге, әрі дем беруге спорт және дене шынықтыру істері комитетінің төрағасы Серік Сәпиев те арнайы келді. Еліміздің мәдениет және спорт министрлігі жастардың мұндай бастамасына және де спорттық жобаларға қолдау білдіруге әрдайым дайын, деді ол. Футбол бәсекесіне 50-ден астам елорда тұрғыны қатысты. Алдағы уақытта әр жексенбі сайын салауатты өмір салтына бастайтын мұндай сайыстар өзге де спорт түрлерінен жалғасын табатын болады, дейді ұйымдастырушылар. Соңғы мүмкіндік. Ташкентте семсерлесуден Азия аймақтық іріктеу турнирі басталды. 2 күн бойы сары құрлықтың 89 спортшысы Токио Олимпиадасына берілетін жолдамалар сарапқа салады. Лицензия иелену үшін семсерлесу шеберлер бұл турнирдің жеңімпазы атану керек. Яғни қарудың қылыш, рапира, семсер түрлері бойынша бір ғана жолдама беріледі. Қазақстанның намысын Ульяна Балаганская, Темірлан Қалиев, Құлжан Түсіпбекова, Әйгерім Сарбай және Саттархан Назарбай қорғайды. Айта кету керек, бұған дейін семсерлесуден Руслан Құрбанов әлемдік рейтингке сәйкес Токио Олимпиадасына тікелей жолдама алған болатын. Бұл жерде тұрған себебіміз, бас мақсатымыз олимпиадық лицензияға таласу. Алғаш күнгі жарысты өздеріңіз көрдіңіздер, біздің жігіттеріміз қазір өз группасынан Қалмырзай екінші группа шығып отыр. Бірақ енді спорттық нәтижені ең соңында ғана қорытындыға келіп белгілі болады ғой. Бір лицензия алсақ та бізге аз емес. Төрткіл дүниеге әйгілі Оскар сыйлығын табыстау биылғы жылы сәуірдің 25-іне түсіп тұр. Ақштың кино өнер академиясының ең жоғары марапаты сонау 1929 жылдан бері жалғасып келеді. Алайда биылғы шара бұрынғыдан өзгеше болары сөзсіз. Өйткені пандемияға байланысты бірқатар өзгерістер мен шектеулер енгізіледі. Атап айтсақ, биылғы шара әдеттегідей Голливудтағы Dolby театрынан емес, Лос-Анджелестің Union Station терминалынан басталады. Сонымен қатар көрермендердің саны да шектеулі. Дәстүрге айналып үлгерген жұлдызды жүргізушілер де биылғы салтанатта болмауы мүмкін. Оскар сыйлығы жыл сайын өзгеріп отырады деп айталамын. Бірақ қазіргі пандемияның салдарынан биылғы Оскар тіпті өзгеше болады. Жалпы менің ойымша, Оскардағы өзгеріс пандемияға ғана емес, жаңа толқынның келуіне де байланысты. Ал кімнің жеңетіне келер болсақ, мен өз басым блокбастерлер мен соғыс жайлы түсірілген туындыларды жақсы көремін. Сол себепті солардың бірі жеңсе екен деймін. Definitely has changed from pre-COVID to post-COVID. And a lot of artists... COVID пандемиясы өнер адамдары үшін жақсы сабақ болды деп ойлаймын. Өйткені өнер қоғамдағы дүниелерді көрсете алады. Қазір өнердің қай саласын алмасаңыз да барлығы өзгеріп барады. Бір түсінгенім, пандемияның салдарынан өнер адамдары бірге алды. Ұлтқа, дінге бөлінбей, пандемияны жеңуде барлығымыз бірге жұмыс істей алдық. 2021 жылғы Оскардың басты ерекшелігі форматында емес, ұсынылған номинанттарында, дейді ұйымдастырушылар. Үздік фильм, үздік режиссура, үздік актер мен актриса сияқты бас аяғы 23 категория бойынша сынға түсетін додада биыл 9 түрлі нәсіл өкілдері бағын сынамақ. Сондай ақ Оскар тарихында ең алғаш рет 2 бірдей нәзік жанды ең үздік режиссер номинациясына ұсынылып отыр. Ал қытайлық Клоуи Джаудың «Номад Ленд» атты туындысы болса, ең үздік кинокартина категориясындағы фавориттердің қатарында. Әзірге айтарымыз осы. Ден қойып тыңдағандарыңызға рахмет.